Шынайы махаббат. Махаббатты әу бастан үшке бөлдік. Алғашқысы жыныстық құмарлық, екіншісі романтикалық сезім, үшіншісі шынайы махаббат. Жыныстық құмарлық пен романтикалық сезімді махаббат объектіне жатқызбаймыз. Оларды махаббат дегеннен гөрі тулаған сезім деп атаған жөн. Себебі өміршең емес. Махаббат адамның биологиялық және психологиялық ерекшелігіне байланбайды. Бұл сезім ғашығының ақыл парасаты, ар ұяты, жауапкершілігіне бағытталады. Ежелгі адамдар мәңгі сөнбес махаббатты іздеді. Себебі әлем жаралғалы махаббат деген не, неге сөніп қалады, неге мәңгілікке ұласпайды деген сұрақтар үнемі мазалады. Әлі де бас қатырып келеді. Әркім өзінше жауап беруге тырысты. Бір қызығы өз өмірінен мысал бере алмайды, немесе махаббат деген міне мынадай сезім деп нақты жауап беруге қауқарсыз. Шынайы махаббат Қозы Көрпеші Баян Сұлу, Қыз Жібек пен Төлеген, Ләлі Мәжнүн сияқты идеалдар әлемінде ғана болатындай ойлайды. Бірақ олай емес. Шынайы махаббат объективті келеді. Адамзаттың бәріне ортақ. Оны тек романтикалық жыныстық құмарлықпен шатастырып алмау қажет. Шатасқан сайын нигилизмге ұрынып, түрлі типке ұсақталып кете барады. Адамдағы махаббат эволюциясын қарасан, бірінші шынайы сезім бүршік жарады. Сосын барып романтика, артынша жыныстық құмарлық сезімі пайда болады. Бүлдіршіндегі сезім лүпілі ең алғаш 5-6 жасынан бастап дамиды. Махаббат объектісі мектептегі жақсы оқитын оқушы немесе мұғалім. Қыз болсын, ұл болсын, ғашығының оқу қабілетін ұнатып бастайды. Ұлға қыздың 90-60-90 фигурасы қызық емес, себебі жыныстық бездері жетілмеген. Романтикалық танымы да қалыптасып үлгермейді. Сезімін жеткізудің де жолын білмейді. Бар білетін өнері қыздың шашынан тартады, мазақтайды, саусақпен түртіп тиіседі. Бұлардағы сезім нологиялық байланыс деңгейінде ғана болады. Яғни сүйікті жанның ақыл парасаты еліктіріп тұрады. Жас балада ересекке қарағанда шынайы махаббаттың пайыз мөлшері көп. Мысалы, мұғалімнің мына бір естелігін оқып көріңізші. 1-ші сынып. Балаларды медкомиссиядан өткізіп жүрмін. Оқушыларды жұп-жұптан тұрғызып корпусты аралап жүрміз. Өзім бір оқушымен әңгімелесіп келе жатқан едім. Бір кезде ол: "Апай, мен өскенде сізге үйленемін" демесі бар ма, сасып қалдым. "Ол не деген? Мен ол кезде қартайып қалам ғой" деп әзілдеп едім. "Қартайсаң да үйлене берем" деді. Келесі жылы тағы бір оқушы сөз салды. Ол сабақтан қалай келеді, үй тапсырманың бәрін тиянақты орындайды екен. Бір күні құлағыма: "Есептің бәрін сіз үшін шығарып жүрмін" деп сыбырлап ескертіп кетті. Үйде тамақты тауысып ішпесе, әжесі сабаққа жібермей қоямын деп қорқытады екен. Амал жоқ, бергенін бәрін тауысатын болыпты. Бір күні тағы келіп: "Апай, сіз үшін тамақ ше беріп, қарным жарылатын болды" деп мұнын шақты. Шынайы махаббат қашанда риясыз. Есеп-сап, алыс-беріс саудаға бағынбайды. "Мен сені сүйемін, сен неге мені сүймейсің" демейді. Оған өзінің ғашық болғаны да жетеді. Ал романтика мен құмарлық сезімде міндетті түрде мүдде мен сауда жүреді. Құмарлық тән қажетін өтеуді талап етсе, романтика психологиялық көңіл күйді қалайды, яғни саудаласады. Көп жағдайда қызғаныш пен реніш қатар жүреді. Ал шынайы махаббатта адамның жеке қалауы, эгоизмі маңызды емес. Сүйгенінің амал саулығына, тіпті өзге біреумен жүрсе де бақытты ғұмыр кешуіне тілекші болады. Қайтарымсыз қызмет еткісі келіп тұрады. Осы риясыз көңілді Абай керемет суреттейді. Ғашықтық құмарлық пен ол екі жол, құмарлық бір нәпсі үшін болады сол. Сенен артық жан жоқ деп ғашық болдым, мен не болсам болайын, сен аман бол.
Романтика мен құмарлықта да сүйген жарына қызмет ету функция бар, бірақ ол риясыз емес. Адам жыныстық құмарлықта серігінің де белсенді болғанын қалайды. Романтикалық сезімде жұптардың бірі сүйгенінің қызметіне жарауды қалап тұрғанымен өзіне де сондай қарым-қатынас болуын талап етеді. Шынайы махаббаттың айқын белгісі адамның жасампаз қабілеті артады. Ғашық жүрек сүйіктісіне жан тәнімен берілгенде құндылық өндіріп, мәдени түлей бастайды. Көбі ондайда өлең жазып кетеді. Ішкі дүниесін дамылсыз байтады. Бейне бір құндылықтар әлемінің қақпасы ашылып кеткендей болады. Ол бір ғана ғашығының болмысына байланып қалмайды. Ол үшін 18 мың ғалам кеңейген үстіне кеңейіп, тереңдеген үстіне тереңдеп бара жатқандай көрінеді. Мысалы, мектеп мұғалімдері жүріс-тұрысы олпы-солпы қалай болса солай киінетін сабаққа немқұрайлы бір оқушыны тәртіпке сала алмай діңкелейді. Бір күні сыныпқа басқа ауылдан көрікті қыз ауысып келеді. Бұрынғы бұзық оған ғашық болып қалады. Сол күннен бастап өзін қолға алады. Жағасы кірлемейді, шалбарының қыры сынбайды, оқуда озат, тәртіпті болып шыға келеді. Мектеп ұжымы түзей алмаған тентекті махаббат сезімі бір-ақ айда адам қылады. Тіпті ол бала поэзиямен шұғылданып, әңгіме жазып, түрлі үйірмеге барып, өнеріне өнер қоса бастауы мүмкін. Немесе Джек Лондонның кейіпкері Мартин Иден сияқты өмірінде театрға барып көрмеген бала оқыстан театрдың балконынан табылуы мүмкін. Бұл жерде оған мотив беріп тұрған күш махаббаттың сәулесі. Ол өзекке түсіп, адамның таным түйсігін оятып жібереді. Бірде мынадай қызық оқиға болған. Бір жігіт университетте оқи алмай қара жұмысқа жұтылады. Қолы босай қалса гитарамен ән айтып көңіл сергітетін. Оған өмірдің мәні күнделікті тапқан таянғаны мен қу тіршілік болып көрінді. Білім алу, кәсіп игеру ойына кіріп те шықпады. Бірде аяқ астынан бір қызды ұнатып қалды. Ғашықтық дертін сезінді. Күні-түні сол қызды ойлады. Бірақ қыз оқыған, білімді еді. Жігіт қыздың көңілінен шығам деп кітап оқуға көшті. Аз уақыттан соң оған құндылық әлемінің қақпасы айқара ашылды. Жігіттің кеудесінде шөгіп жатқан потенциалы жанартаудай атқылады. Бірінші рет театрға, операға барды. Сахна өнермен танысып, әрістердің есімін жаттады. Жаңа стильде киінетін болды. Бұрынғы кәсібін тастады. Кітап оқу хоббиіне айналды. Әлемдік философия, психология іліміне құмартты. Тіпті осындай потенциалының барына өзі қайран қалды. Ең соңында жоғары білім алмай қоймаймын деп мақсат қойып, 28 жасында студент атанды. Қазір тобында оқу озаты. Егер махаббат болмағанда, оған басқа фактор дәл бұлай серпін бере алмас еді. Қара жұмысқа жегіліп, интеллектуал қуаты жарыққа шықпаған күйі жоғалар ма еді, кім білсін. Шынайы махаббатта адам сүйіктісінің даралығына ғашық болады. Мынадай бір оқиға кездесті. Бір жігіт егіз қыздың сыңарына ғашық болды. Қыздар егіз қоздай бір-бірінен аумайды. Екеуі де сұлу. Көрген адам айыра алмай қайран қалады. Бір қызығы, жігіт өзін сүйгенін шатаспай дәл табады. Бір күні жігіттен былай сұрадық. Неге қыздың егізі ұнамайды? Түрі, түсі, бойы, мінезі бірдей емес пе? Егізінің бір олқы мінезін көрдім деп жауап берді. Қандай? Сәл есепке жүйрік сияқты. Сол себептен ұнамай қалды ма? Иә деп жауап берді. Былай қарасаң, екі қыз бірдей. Бірақ біреуінің сұлулығына секем түсіріп тұрған психикасы. Есебіне түгел болу адамның психикалық қабатынан шығады. Жігітке ұнамай тұрғаны да сол психикалық мінезі. Әйтпесе, екеуінің ажары 99%-ға ұқсас. Егер жігітті қыздың биологиялық бітімі қызықтырды десең, қасындағы сыңары да ұнай беру керек еді. Сондықтан мұндай кезде махаббатты адамның үшінші қабаты логикадан тарқату керек.
Шынайы махаббаттың бір құдіреті мынада: махаббатта сыртқы сұлулық маңызды. Қыздың фигурасы болмаса жігіт қарамайды. Ғашықтық уақытша құбылыс, тұрмыс тауқыметі келгенде жоғалып кетеді деген жалған стереотиптің бәрін бұзып тастайды. Тағы бір мысал келтірейік. Ақтөбеде мынадай оқиға болды. Әлия Сағындықова есімді қыз ес білгелі аяғы жүруге жарамай арбаға танылды. Бірде әлеуметтік желіде отырса, бейтаныс жігіт достық жіберіп сөзге тартады. Есімі Руслан Әбдірахманов екен. Екеуі танысып, чат арқылы сөйлесіп жүрді. Жігіт оған ғашық боп қалады, бірақ қыздың жағдайынан бейхабар. Біраз уақыттан соң ғашығын кездесуге шақырды. Әлия келіспеді. Жігіт тілегін айтып қоймаған соң оған арбада отырған суретін жіберді. Алғашында Руслан түсінбей қалады, бірақ ғашықтық сезімі сөнбеді. Керісінше ғашығыма көмектесуім керек, оны қиындыққа тастамаймын деген позицияға бекіді. Әлияның үйіне іздеп барып ғашығымен кездесті. Бір қызығы, қыз кездесуге дер кезінде шықпай, жігітті 6 сағат күттіреді. Мүмкін сынаған шығар, бірақ Руслан соңына дейін күтті. Сүйгенімен жолыққан соң үйленуді ойлайды. Сол күні Әлияға ұсыныс айтты. Екеуінің некесіне бәрі қарсы болды. Қыздың шешесі мүгедек қыз әйел болып жарытпайды. Қазір ер азаматтың бабын жасау қиын. Ертең ажырасып қайтып келсен, ағайыннан ұят деп ұрсады. Жігіттің жағы арайынан қайт деп Русланды көндірмек болады. Бірақ бұлардың махаббаты биологиялық тәнге немесе психикаға байланбады, но логикалық қабатта тоғысты. Сондықтан ешкімнің кеңесін тыңдамады. Бір күні шешесі жоқта Әлияны жігіт алып қашты. Қазір ғашықтардың шекесі торсықтай ұлы бар. Олардың махаббатына баспананың немесе тұрақты жұмыстың жоқтығы әсер етпеді. Бастапқыда екеуі қаланың бір бұрышынан пәтер жалдады. Пәтерде ыдыс-аяқ, көрпе жастық жоқ еді. Руслан сырт киімін жерге төсеп, екеуі соған жатқан. Тіпті дәрігердің бала тууға қарсылығына да қараған жоқ. Қайта қиыншылық жігітке ерекше күш-қуат сыйлап, жүрегіне арман бітірген. Ол көп ақша тауып, операция көмегімен әйелдің аяғынан тұрғызуды армандайды.